Достар, сонымен 2018 ит жылы келіп жетті, және де құттықтаймыз бәріңізді. Жаңа жыл өте берекелі, жемісті жыл болсын. Қысқасы, кереметтерге, ғажаптарға толы жыл бола берсін. Жаңа жылдарыңызбен. Және де біздің ойымызға кереметте идея келді. Ол неге байланысты деп ойлайсыздар? Ол біздің Аяз атаға жазған хаттарымызды тауып алғанымызға байланысты. Соны біз камера алдында оқиық деп шештік. Сіздермен бөлісейік деп. Иә. Бірақ алдын ала айтып кететін жайт, мысалы, мен енді алдыңғы видеода айтқанымдай, мысалы, айтсам болады, Балнұр Мемерей енді көбірек меніңше хат жазған сияқты. Мына жерде де мына хаттардың ішінде Балнұр Мемерейдің хаттары көбірек, басымырақ менікіне қарағанда. Менікін енді тапсақ қуанамыз, себебі мен күмәнданып, немесе бір жазып кейін оны тығып тастап, сондай бір жағдайлар көп болған. Сондықтан қысқасы оқиық, көреміз. Мен бір хатты көріп қалдым да, содан бастауды жөн көріп қалдым. Өте күлкілі сияқты. Иә, әлі Мерей мен Балнұр оқыған да жоқ. Қатып көп болған сияқтымыз. Бірақ біз вообще білмейміз. Оны дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Бұл хат Мерейдікі от кого Санта Клаусу, от кого Мерей, кому Санта Клаусу. Мерей. Ертең әкеліңізші өтінем. Өтініш. Ертең әкеліңізші өтініш. Оқисың ба? Оқиң ба? Не дейді сыртында? Сыртында. Это я. Пока мынандай суреті бар сыртында. Көрінетін шығар. Иә, ал давай Мерей дауыстап оқы. Сәлеметсіз бе, Аяз ата? Қал жағдайыңыз қалай? Аяз ата, маған өзіңіздің суретіңізді жіберіңізші. WhatsApp. Лайк басып жіберейін дейсің ғой, өтірік айтамын. Менің сізден тағы да сұрарым, төсек, жастық, көрпе, просто не көрпе же. Ата-анама бақыт, әпшелеріме сабақта қатарының алды болғанын сұраймын. Өзіңіз жақсысыз ба дейді. Мен сізді ұмыта алмаймын. Және сіз де мені ұмытпаңыз дейді. Мен сізді сағындым. Сау болыңыз, сізге хат жазған Назар Мемерей дейді. Сен главное надо, да? Аяз тағаны приманка жазып қойсың, типа суретіңізді жіберіңіз деп жүрегіңіз жылтық қоясың, сосын сұрап аласың да. Өзіңіз жақсысыз ба? Және мынандай суреті бар екен ішінде. Ертең әкеліңізші. Ертең әкеліңізші. Это я дейді. Енді мына жерден Балнұрдың несін табылады. Хат жазған Назар Балнұр. Артына не хат? Конверт істеп қойған. Так. Не, конверт істеп қойып оның ішінде еще. Мәссаған көк қағазда. Хат жазған Балнұр қызыңыз деп төк печатный әріптермен жазған. Дәу. Не var? Дневниктің. Ал, дауыстап. Қағаздар. Так, Санта Клаус деп қойды. Сәлеметсіз бе, Санта Клаус? Қал жағдайыңыз қалай? Не істеп жатырсыз? Какой мне дело болды? Менің қалым жақсы. Мен сізге хат жазып отырмын. Да ладно деген. Мен сізден сұрайтыным ол екі зат дейді. Екі зат. Біріншісі. Я нереально нәрсе сұрағым. Біріншісі волшебная палочка. Видимо, Гарри Поттерді көріп алған болса. Біз ол уақытта болса, мынау примерно Европадан келген зат емес па? Ол кез мен 6-шы сынып, сен 4-ші класс. Көкшетау. Иә, Гарри Поттер как раз көп көріп алғанбыз. Біріншісі волшебная палочка, ал екіншісі болса принцесса косметикасы. Волшебная палочка болса, принцесса косметикасын не аласың? Өтінем, хотя бы. Біріншісін әкіп беріңізші. Ойбай. Сау болыңыз, Санта Клаус, ауырмаңыз. Хат білдіруші Балнұр қызыңыз. Емес, хотя бы. Хотя бы. Хотя бы. Волшебная палочка, конечно, маған берген жоқ. Принцесса келмесе деген.
принцесса Мынау. косметикасын әкеліп берді. Я әкеліп берді саған да принцесса. Не? Бір пламенный хат тауып алдым сонда енді. Страстный. Сыртына помадамен от души секті. Хат жазған әмші. Конверт Аяз атаға мерейден. Конверт деп қойған. Хотя бы қағаз алсақ болады ма? Сәлеметсіз бе, Аяз ата? Қал жағдайыңыз қалай? Үндістанға қалай барып Видимо, папалар Үндістанға кетті деп. Сонда жауап хат болған шығар, иә. Өткен жылғы жауап. Ендеше сіз менің хат жазып отырғанымды көріп тұрған шығарсыз деп ойлаймын. Енді мен сізден сұрауым дейді. Baby Bon деген қуыршақ әкеліп беріңізші. Сіз ойламаңыз, мен онымен ойнаймын деп. Бірақ анда-санда ойнап тұрамын. Қуыршақтың дәу үйі, өзінің ваннасы, коляскасы және оның кнопкасы болсын. Өйткені мен ол сөйлейтін, жылайтын мама деп және күлетін болсын. Айтып тұр ғой, кнопкасы болса ол мама деп айта алатын болсын, жылайтын болсын. Короче. Сау болыңыз, Аяз ата. Менің қазір әпшем дәл соны жазады. Қазір әпшем дәл соны жазады. Хат жазған әпше. Предупреждать қойған ба? Ескертіп. Ойлап қалмаңыз, ойнайды деп. Бірақ анда-санда ойнап. Келеміз. Прям мен требование айтып таптым ғой. Мынау хат өте қызықты болып тұр. Кәдімгідей енді мынау хат міне. Уже, видимо, прогресс. Официальный. Иә, кәдімгідей конверт сатып алған. Сатып алмаған? Сатып алмасын ба? Жасалынған екен. Карандашпен сызып. Давай. Адрес микрорайон Васильковка, дом 28, квартира 50. Город Кокшетау. Кому Деду Морозу, куда Северный полюс? Давай. От кого дейді? Менен. Орысша жазыппын. Здравствуйте, Дедушка Мороз. Поздравляю вас с наступающим новым 2006 годом. Желаю всем здоровья, долгих лет жизни, чтобы вы еще долго могли радовать всех детей планеты своим присутствием и появлением в новогоднюю ночь. Дальше сондай болса екен ғой деп. Так уж получилось. Что все ждут от вас подарков в Новый год. Да ладно. Вот и я хотела бы в этом году получить в подарок кошку. Шынымен кошку ма? Мен кошка хотеть дейтін кезім бар ма не? Дома у меня есть маленькая кроватка. Наша кошка убежала. Я думаю, что в этом году я заслужила за свое старание такого подарка. И еще у меня есть маленькая сестренка Мирей. Она тоже будет рода. Заранее. Рода заранее. Рада заранее дейсіз ғой. Еще исправление жасап заранее деген алып тастап еғылған. Спасибо вам, Дедушка Мороз. До свидания. С уважением, Балнура. Не деген керемет хат, иә? Тілек айттым Дед Морозға басында. Не то что некоторые, иә? Енді что-то мен табылмай жатыр. Бірақ сендердің неден тапсам оқышын деп. Конечно. Санта-Клаусу от Балнура в Северный полюс дейді. Полюс. Пока сау болыңыз, Аяз ата, Балнур. Балнур, Аяз ата. Сәлеметсіз бе, Аяз ата? Қал жағдайыңыз қалай, Аяз ата? Бәрі жақсы ма? Мен бәрі жақсы. Мен сізден
тілейтінім ол мамам және папамның бақытты үйімізде кең болғанын қалаймын. Бірақ оның уақыт өзі көрсетеді. Папамның жұмысы көтерілгенін қалаймын. Менің сабағым бәрі 5-ке болғанын, менің басыма ми қосқаныңыз жаны Ми жетіспей жүрген. Рахмет Аязда ми бергенге. Қазір жаман ми көп. Менің қазіргі тілейтінім ол біз барлығымыз бақытты болғанымыз. Нұржанда да келіншек алғанын қалаймын. Сау болыңыз Аязда. Не деген жанымсың, Балнұр. Существенно андай материальный ештеңе жоқ. Не деген жаным. Қазір көреміз. Қазір көреміз мына жақтан. Мерейдің несі қандай. Менде ондай болмаған ешқашан. Материальный бір нәрсе. Қазір Мерейді тыңдап алайық. Басыма ми қосыңыз дейма. Мынандай хаттың түріне қарап, мен ойламаймын мына жақта бір андай жаңағыдай Балнұрдікі сияқты өте духовно жоғары. Сен почиптан қарай берсең. Ондай хат деп ойламаймын, бірақ сонда да. Аяз ата, біз сіздің хатыңызды оқыдық. Аяз ата, сіз неге көрмейсіз? Емай, Бұлай қарайын жоқ. Сен қайда білесің? Ішесіз. Сіз неге көрмейсіз? Мен соны түсінбедім. Мен жас қоғам ба? Мен дерскелеске болмармын. Мен сізден кешірім сұрағым келді, сондықтан Аяз ата, бізді кешіріңіз, көп нәрсе сұрағанымыз ғой. Біздің Балнұр сізден кешірім сұрап жатыр. Не үшін мені жас қоя бересің? Өзің қатыңа. Ештеңе сұрағансың ғой? Или уже сұрап қойып, ответ келмеген жазғаны ғой? қайттан жазған ғой. Ана нені Біздің балымыз. контакт деген ғой. Аяз ата, мен сенің шашы несін алып деп бұлай. Сіз неге көрінбейсіз? Мен түсінбедім соны деймін. Біздің балымыздан келді. Так, я все-таки постараюсь найти хорошенький способ. Білмеймін қашан сағанымда, мне кажется, бір. Ал, чупасқа мен бағанда сондай сияқты. Зацените. Профиль Санта-Клауса. Біреу, по-моему, болу керек, мен біреу көргем. Балнұр екеуміз бірдей жазғанбыз мынандай. Назгүлден Сантаға хат дейді. Қорқып тұрмын десең де. Мен де недалеко пошла. Конвертті күшік жасайды екенбіз біз. Жүрегім деп. Привет, Санта-Клаус. Мен сізден Назгүлмін. Мен Назгүл. Мен Назгүлмін. Папа, мен сізден жаңа жылға Гарри Поттердің Гарри Поттер и философский камень, Гарри Поттер тайная комната, Гарри Поттер и узник Азкабана деген кассеталарын сыйлаңызшы. Өзімдікі болады, осыларды әкеп беріңізші. Обязательно. Жаңа жыл мерекесіне обязательно. Вдруг забудем. Елканың астына үлкен пакет. Уже папа екен бөліп андай нағыз сұрай берген ғой. Елканың астына үлкен пакет. Сыртына не дейді? Елканың астына үлкен пакетке салып, сыртына Назгүл деп жазып қойыңыз. Үш леп белгісін қойған ғой. Папа деп бастап кеткенсің бе? Солға қазір папа деп тұр, е? Санта-Клаус. Мына жерде өзгерткенсің ғой сен, замасқаны. Папа деп сыртынан жазылған, е? Бүйтіп өшіргенсің ба? Замасқа ғой. Ё-моё, елканың астына үлкен пакет десең, Назгүл деп жазып Даже тастаған. если бұл кезде сен папа екен білмегенде, Сантаға слишком резко жазады екенсің. Кімге болса да резко ғой мынау? Жетістірмеді Назгүлдің хаты. Так, қазір салып қояйық.
өздерің хаттарын көріп тұрсыңдар ма? Алып оқыңдар. Мен оқиын ба? Иә, давай. Мерейден Аяз атаға. Ой, прям екінші тұрады екен. Давай бірінші хатты оқы. Мынандай сурет тұр да. Соны түсінбейсің бұл не екен. Соған қарап что-то не предвещает. Ничего хорошего. Аяз ата, сәлеметсіз бе? Қал жағдайыңыз қалай? Менің сізден сұрауым двухэтажный кровать. Балнұр екеумізге. Аяз ата, кешіріңіз мені. Сен сұрауым, кешірім сұрай береді кесін. Аяз ата, сабыр. Уақытым тығызып алған өңдесіз. Екеу ғой? Мерейдің хаты дейді. Аяз ата, сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Маған мамама косметика сумка ма? Сумка. Папама. Папама алтын жүзік. Флаг еще соңында К. Аяз ата, сау мамама косметика Емес, фляг что? Папаға деген сол. Папама алтын жүзік флаг. Папаға білмеймін, фляг керек шығар. Хат мерейден ғой, бұндай. Балнұр ма? Бар ма? Давай. Аяз ата, кешіріңіз. Назарова Балнура Шарипбековна, рахмет сізге әр нәрсе әкеліп берген үшін. Ой, Мен рахметтен бастаймын, Мерей. Сен сұрап алып, кешірім сұрай бересің. дұрыс емес тактиканы қолданасың десе. Еще қазір дипломатияда оқиды десе. Сондай. Сәлеметсіз бе, Аяз ата, қал жағдайыңыз қалай? Мен сізден сұраған мебельдарға рахмет. Енді мен сізден сұрауым ол 2 этажды кровать. Мерей, кроват емес, кровать. Кровать деп бұлады. Мерей мен маған деп қойдым. Сіздің гномдарыңызға менен Назгүлден және Мерейден привет жіберіңіз. Кешіріңіз әр нәрсе сұрағаныма. Аяз ата, сау болыңыз. Хат жазған Балнұр. Балнұр. Атын шатастырып алатын деп. Мен прям отчествомен жазып қоймын. Екі неден тұрады. Вкладка ма? Вкладыш. Санта Клаус, сәлеметсіз бе? Мен сізден сұраған заттарға көп рахмет. Енді мен сізден кішкентай заттар сұрайын деп едім. Бірақ оны сіз әкеліп бересіз бе? Вот чума. Дәу зата кеп қоғаннан кейін десе. Мен сізден сұрауым ол сағат қолға Помада. сен лак әкеліп беріңізші. Хат жазған Балнұр Шәріпбек қызы. Жоқ кенесін деді. Өзіңіз хат оласыр болады сол. Әкеп береді, артынан сразу хат жазады. Круглый год жазған сен. Давай сен оқы Мерей. Бар ма тағы? Ойбай, мынау неде? Суретті салған Балнұрды түр жаман, оны Санта Клаус ол. Мынау Санта Клаус. Көзесіне көтеріледі ғой. Қазір суретке түсіріп па, енді салып қойға тұрсам, мынандай сурет қысқасы алыстан көрінетін шығар. Прикол сурет. Нормально же сказала. Абайда, ашылмайды. Ашып берші. Ойбай. Ашылмамын еді. Сен қайыр вкладыштан тұрады екен. Хат жазған Назарова Мерей, Аяз атаға хат. Тоже почерк. Емес. Аяз ата, сәлеметсіз бе? Қал бірге кеткен ғой. Қал жағдайыңыз қалай? Мен сізден сұрауым тәтеме келіншек. 8 бөлмелі. 8 бөлмелі. Прям сен санағасың ғой. Ана жақта мына отыратын, мына отыратын. Сосын телевизор қоятын столка. Телевизор қоятын столка. Тоқтаңыздар.
Столка, я? Ол несіз. Сосын телевизор. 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 Аязата кешіріңізші. Біз сізден көп нәрсе сұрадық. Аязата салмаңыз. Деме, вообще на суреттеп самай қойсам болады. Это такое неуважение десе. Екіншін ашып қойын, екіншін не жазып. Балаларда Жазған балаларды не оқиды? Мен негізі жазған бір-екі хат па, екі хат болған шығар. Просто сақталмай қалыпты, иә. Назарова Балнұр Шәріпбекқызы дейді. Қысқа хат екен. Сәлеметсіз бе, Аяз ата? Менің тәтеме келіншек әкеліп беріңізші. Нұржан тәте, сіз бақыттысыз. Әбден сұрапты. Және бізге 2 этажды үй бассейнімен 8 бөлмелі. Екеуіміз отырып санамыз. Столкама тоже. Тәте деген бір жақта аға. Тәтеме бір оғы қояды. Тәтеме бір пачка темекі. Ой-бай, Балнұр. Без комментариев. Боже мой. Өзіміз тәтеге сұрағым көп нәрсен. Тәте бүйтіп тұрғызды ма не? Төбелеріңнен тұр. Так, келіншек. 8 бөлмелі. Бассейн. Мерей жазған екен, иә. Хат жазған Мерей қызыңыз. Санта-Клаус, сәлеметсіз бе? Мерей жазған ба? Жоқ. Сен почеркің бірақ Мерей жазған типа. Сәлеметсіз бе, қал жағдайыңыз қалай? Ауырып жатқан жоқсыз ба? Мен сізге хат жазып отырмын. Бізге хат тастап кетіңізші. Мен сізден сұрайтыным ол принцесса косметикасы. Өтінем, әкеп беріңізші. Сау болыңыз, Санта-Клаус. Хат жазған Мерей қызыңыз. Мерей қызыңыз. Так, конверт Аяз атаға дейді. Принцесса косметикасын прям сұраппыз. Ой, ұйқым кеп отырады ше. Ұйқым бәрі ашылды, шәйдей. Сәлеметсіз бе, Аяз ата? Зағынан Қал жағдайыңыз қалай? Сіз біздің хатымызды алып кетіпсіз. Менің хатымды оқыған шығарсыз. Такая наглая. Алғансың оқыған шығарсың. Біз Мерей екеуміз біздің сұраған сыйлықтарымызды әкеліп бересіз бе? Сыйлықтарды қашан әкеліп немесе тастап кетіңізші. Сыйлықтарды қашан әкеліп немесе тастап кетіңізші. Әкелесің ба еді, әкелесің ба дегенде. Бүгін түнде тастап кетіңізші, жарай ма? Біз сұраған сыйлықтарды тастап кетіңіз. Ілеп беріңіз бар. Сау болыңыз, Аяз ата. Мына уже екінші андай, типа, подтверждающий не ма. Кәдімдені угрожающий хат қыла. Тастап кетіңіз. Алсаң оқыдың ба дегенде. Сенікі ма, давай. Хат жазған Аяз атаға, конверт Аяз атаға хат жазған Мерей. Сыртында да тұрсын. Аяз ата, сәлеметсіз бе, қал жағдайыңыз қалай? Сіз менің хатымды оқып кеттіңіз бе? Оқып кеттіңіз бе? Сіз егер алып кетсеңіз, неге әкеп бермейсіз? Оқып емес, алып кеттіңіз бе дейді. Жоқ, алып кеттіңіз бе? Сіз менің хатымды алып кеттіңіз бе? Сіз егер алып кетсеңіз, неге әкеп бермейсіз? Қандай Аяз атасың өзіңде? Неге әкеп бермейсіз? Тезірек маған әкеп беріңіз. Мағыма? Аяз ата, мен сізді көргім келеді. Аяз ата, тезірек Көрініңіз. Мақыма. Хат жазған. Назарова Мерей намарды. Достық, ана, сен жазып берген соң.
Аязата плюс Мерей достық. Так, мынау тағы бір хаттар тұр. Ана сеңіз неге әкеп бермейсің? Бұл ештеңе жоқ ішінде. Бар ма? Давай. Өте наглый болғанбыз ғой. Ойбай, мынау прям жалынды поцелуйчиктармен кеткен екен. Иә, бағана Мерей екеуі. Мерей бірге жыл жазған. жазғанбыз ғой. Аязатаға кандидат бағанатын. Ойбай, мынаның түрін айын ол бірінші класста не қылады дәптер, онандай қазір дәптерлер бар ма? Давай. Жағынан екен. Ойбай, сәлеметсіз бе Аязата, қал жағдайыңыз қалай? Үндістанға қалай барып келдіңіз Мерей? Өтіп жазғанбыз ау? Сондай сияқты. Ендеше сіз менің хат жазып отырғанымды көріп тұрған шығарсыз деп ойлаймын. Енді мен сізден сұрауым Бэйбибон деген Мерей предупреждала. Мен әпкемді қазір осын сұрайды деп. Тура сөйтіп жазған ғой. Енді мен сізден сұрауым Бэйбибон деген қуыршақ әкеліп бересіз бе? Сіз ойламаңыз, мен онымен ойнамаймын. Бірақ анда-санда ойнап тұрамын. Қуыршақтың дәу үйі, өзінің ваннасы, коляскасы және оның кнопкасы болсын. Өйткені мен ол сөйлейтін, жылайтын мама және күлу Күлсін дейін дей ма? Күлу болсын деймін. Күлу болсын деймін. Күлу болсын деген сөз тіркестерін білмеймін ба. Иә, күлу болсын деймін. Сау болыңыз Аязата. Менің қазір сіңілім дәл осыны сұрайды. Бізге ссылка жіберген. Стрелка ма? Енді екі хат бар, иә? Екеу ма? Иә, екеу. Екі хат бұл енді якобы Аязатадан үшеуіңізге жауап хаттар. Алып оқиын. Бұны папа жазып тұрады бізге, біздің енді Аязатамыз. Және 6-шы сыныптан бастап мен де жауап хат жазатын болдым Балнұр мен Мерейге. Аязатаның командасына қосылып. Ал ассалаумағалейкум алыстағы қыздарым Назгүл, Балнұр, Мерей. Сендерге солтүстік полюстен дұғай жалынды сәлем. Қал жағдай, денсаулықтарың жақсы ма? Мама папаларың жақсы ма? Мен жылдағыдай ел аралап түрлі сыйлықтарды таратып жүргенім. Жуырда 2-3 күн бұрын сендердің үйлеріңді көрдім. Иә, әрине. Балнұр Мерей айтқандай үйлерің кішкентай екен. Сендер сәл шыдай тұрыңдар. Жуырда бәрі дұрысталады, бәрі бұрынғыдан да жақсы болады. Сендерге ешкім тең келе алмайтындай күндерге жетесіңдер. Бұл сендерге Алла тағаланың сынағы. Үйлеріңді таза ұстап, сабақтарыңды жақсы оқыңдар. Мама папаларының айтқанын істеп, осындай жақсы, ақылды қыздар болып өсе беріңдер. Ал енді маған жазылған хаттарға келетін болсам, Мерей қызым, сенің сұраған төсек жапқыштарыңның орнына мен саған және сенің әпкелеріңе мамаңа төсекке жатқанда киетін киім бергенді дұрыс санадым. Ал Балнұр қызым, саған айтарым, сен өте ақылды қызсың. Папаң мен мамаң және сендер бәрің бақытты боласыңдар, бақыттысыңдар. Себебі не бір бай адамдар, не бір үлкен қызметте отырған басшылар бар. Үйлерінде береке, несібе, махаббат жоқ. Ал сендерде бәрі де несібе де, бақ та, байлық та, тақ та, қызмет те, үлкен зәулім үйлер де болады. Бірақ та адамдық, адалдық, тазалық ең бірінші орында. Тағы айтам, Балнұр қызым, сабағыңнан қиналып жүрген сияқтысың. Жоқ, олай емес, саған ми қосудың қажеті жоқ. Сенің миың сенімен бірге оқып жүрген балалардың бәрінен де артық. Балнұр жылауының себебі олар сен секілді ойлай алмайды, сен секілді түсінбейді. Сен жылдағыдай ол мектепте жаңадан келгеннен кейін қымсынып жүрсің. Сен өте ақылды, парасатты, сана сезімі мол қызсың. Сен өз біліміңмен, күштілігіңмен өзіңді бәріне танытасың. Сендер 3 қыз болашақта Қазақстанды алға қарай тартып, елдеріңді көтеретін қыздар боласыңдар. Ал қыздарым, не дей берем? Ата-аналарыңа менен сәлем. Айналайын қыздарым, мен ешқашан сендерді жоғалтқан емеспін. Әрдайым мені естеріңе алсаңдар, мен сендердің қастарыңдамын. Қыздарым, сендер менімен хат алысып, сыйлық алысып жүргендеріңді өз сыныптастарына айтудың қажеті жоқ. Себебі олар сендерді түсінбейді, сенбейді маған. Сондықтан мен берген сыйлықтарды папам, мамам әкеп қойды деп ойлайды дейді. Осыменен қош сау болыңдар. Келесі 2009 жылы жағдайларының бәрі дұрысталып,
бәрі дұрыс болады. Сәлеммен, Аяз ата, 31 желтоқсан 2007 жыл. Басыма ми сұраған кез ғой. Адаптация кез ғой, Иә. Жаңа көшіп келген еді. жаңа мектеп. Бір қиын көрініп Қалай жазған дейін тақырып кәдімгідей өте үлкен ұйымдастырушылық функция ғой. Ол кәдімгідей хат жазу, ол нәрсені әкелу, қалауларға сай нәрсені іздеу екеуіне респект. Мына қараңдар. Назаровтар әулетіне Көкшетау қаласы, Васильковка мөлтек аудан 28-ші үй 50-ші пәтер. Аяз атадан көк аспанның төрінен, суық ормандар мен биіктерден. Күшті ғой. Папады біздің. Так, енді. Мынау Соңғы сияқты. Құрметті менің сүйікті де сүйкімді қыздарым Назгүл, Балнұр, Мерей. Осы жылы мен сендердің хаттарыңды алып, сұраған өтініштеріңді орындадым деп ойлаймын. Енді сендер де менің айтқандарымды орындап, жақсы қыздар болып, ата-аналарының айтқандарын істеп, жақсы қыздар болып жүріңдер. Сабақтарыңды осы 90-дағыдай жақсы оқып жүріңдер. 2 этажды үйге келетін болсақ, оны сәл күте тұрыңдар. Мен басқа балалардың айтқанын істеп болайын, содан кейін Алла тағала маған осы жылғы сыйлықтарға бөлген долларларым артылатын болса, онда қолдан келгенше көмектесем. Ал Назгүл қызыма келетін болсам, бұл қызым ерекше есейіп, биыл мен өткен жылдары хат жазған жоқ. Биыл мен өткен жылдары хат жазған жоқ. Мен айтып отыр ғой, соңында жазып, маған айтып отырған сәлемдемесін мен естіп көріп отырмын, бірақ Санта неге менің хатымды алып кетпеді деме. Сұраған Гарри Поттердің кассетасын беріп жіберермін, сен оған қобалжыма қызым. Ал айналайын қызым, Гүлнаш, сен жақсы қыздар өсіріп жатыр екенсің. Мама, өздері үшін емес, барлық заттарды сен үшін, сіз үшін берейін ма сұрағым? Или балыма, екеуіңге ма бір заттар сұрағым? Міне, өздері үшін емес, барлық заттарды сен үшін, папасы үшін сұрап жатыр. Менің беріп жіберген сыйлықтарымды менің эльфтарым апарып беріп жатқан шығар. Енді қыздарым соған қанағат болыңдар. Мен бүгін Үндістан жаққа қарай кетіп бара жатырмын. Бір айдың көлемінде осы қаладан қайта өтіп қалуым мүмкін. Менің осы жақтағы эльфтарым осы жақта болады. Ал енді қош, сау болыңдар. Хат алысып хабарласқанша сау болыңдар. Сәлеммен, сендердің Аяз аталарың. Болды ма, бітті ма хаттар? Сонымен әптен күлдік, ностальгия болдық, өткен күндерге. Меніңше сондай бір өте жылы, қызықты, толы сіз күлкіге толы видео болды. Және сіздерге ұнады деген ойдамыз. Біз сондай жақсы нәрсеге сеніп, Аяз ата деген сияқты нәрсеге сеніп өстік. Және қазір көбісі айтады, ол нәрсе жаман болмайды, қажет жоқ деп, бірақ енді біз өзіміз есейіп, біздің енді тәжірибеде бар нәрсе ғой, сондықтан сіздерге айтарымыз. Онда тұрған жаман ештеңе жоқ, ол жақсы нәрсе, сол арқылы бойға бір қандай не өте болады, бір жақсы нәрсеге сену ғой ол. Мәңгі бақи жаңағыдай Аяз атаға сеніп қалып кету, немесе бір серік қосу, тәңірден немесе ондай да емес. Немесе біреулер қыбалып жатады, ата-ананың баланы алдауы деп, бірақ олай емес, ол жерде бір ондай нәрсе емес, ол кішкентай баланың өмірін қызықты етіп, ғажайыптарға сенетін, оны өсіріп, нағыз лайықты балалық шақ деп білемін. Сондықтан міне өте керемет қой, мысалы қазір қанша хаттарымызды алып оқып отырмыз. Сондықтан өте күшті. Мысалы менің өзімнен байқасаңыздар болады, мен аз хат жазғанмын, енді 5-ші сыныпқа дейін жазғанмын, бірақ 5-ші сыныпқа дейінгілер тек біреу сақталыпты. Папа де. Сондықтан сол, қысқасы сіздерге ұнады деген ойдамыз. Ұнаса лайк қойыңыздар, арнаға жазылыңыздар, қоңырауды басыңыздар. Менің жаңа видеоларым сіздерге хабарлама болып келіп тұрады. Сол, өздеріңіздің ойларыңызбен бөлісіңіздер. Сіздер не ойлайсыздар? Сіздерде сондай не болған ба? Жағдаяттар, қалай? Аяз ата сіздерге қалай жауап берді? Немесе сіздерге не келді? Биыл не сұрадыңыздар мүмкін? Сол, сіздерге ұнады деген ойдамыз. Сау болыңыздар, жаңа жылдарыңызбен. Сен батқан бұл керек, айдай аяғым. Сен құмыс бұқаптайым.